Армысыздар, сіздермен бірге диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар атышулы істер. Қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Жеміс-жидекке жасырылған 71 мың қорап темекі. Шекарашылар құйтырқы әрекеттерді әшкерледі. Батпаққа батты. Ақтөбе облысында 3 баласы бар отбасы. Табиғатты тосын мінезінен зардап шекті. Қылмыстық құмарлық. 250 шоколад үшін астына тұрғына. Қалай істі болды? Темекінің көлемді партиясын Қазақстаннан заңсыз әкетуге тырысты. 71 мың қорап көкөніс қораптарына жасырылған. Жасырылған жүкті Ақтөбе облысындағы жайсан өткізу пунктінде шекара қызметі тапты. Алдын ала бағалау бойынша оның құны шамамен 50 миллион теңгені құрайды. Форд жүргізушісінен Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолында 79 келі кептірілген марихуана табылды. Оны Түркістан облысының полициясы тұтқындады. Сонымен қатар өңірде есірткі зертханасының көзі жойылды. Заңсыз айналымнан 250 келі марихуана мен 3,5 мың доза синтетика алынды. Осы жылдың 9 айында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері 629 заңсыз есірткі айналымы фактісін анықтады. Жеңіл ақшаға деген құштарлық Шымкентте 16 жасар жасөспірімді түрмеден бірақ шығарды. Ол қала бойынша есірткі жарнамасымен айналысқаны үшін 6 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жедел қызметкерлер оны жұмыс істеп жатқан жерінен ұстады. Ол интернеттен қылмыстық жұмыс тауып, жаздан бастап тәжірибе жинаған. Жас маман тіпті жарнамалық жазулары бар тақтайшаларды өзі жасай деген. Ақтөбе облысы Шалқар ауданындағы тас жолда көлік бұзылып қалды. Төтенше жағдайлар департаментінің отряды жүргізуші мен жолаушыларға көмекке келді. Ақтөбе облысының 7 тұрғыны, соның ішінде 3 бала қолайсыз ауа райының құрсауында қалды. Отбасы ауылдан көлікпен қара жол арқылы шыққан. Елді мекеннен 30 шақырым қашықтықта олар батпақты жерге батып қалып, 112 пультіне хабарласқан. Құтқарушылар оларды тауып, үйлеріне аман-есен жеткізді. Ешкімге медициналық көмек қажет болмады. Төтенше жағдайлар министрлігі ауа райы нашар болған кезде жолға шығу қауіпті екенін ескертеді. 13 миллион теңгелік балықты браконьерлер Өскеменге тасымалдамақ болған. Патрульдеушілер тас жолда жүк көлігін тоқтатып, заңсыз ауланған балықты сатуға тосқауыл қойды. Жүк көлігін тексеру барысында жалпы салмағы 7340 килограмм болатын 408 қап көксерке балығы және жалпы салмағы 959 килограмм болатын 47 қорап балық филесі табылып тәркіленді. Аталған факті бойынша балық ресурстарын заңсыз аулау және тасымалдау белгілері бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ал Ұлытау облысында жоғалған 2 балықшы табылды. 60 жастағы ер адамдар балық аулау үшін көлге барып байланысқа шықпаған. Туыстары бірден дабыл қақты. Құтқарушылар жедел іздеуге аттанды. Абырой болғанда балықшылар аман сау табылды. Өмір үшін арпалыс. Шымкентте полицейлер эпилепсия ұстамасы бар қызға көмекке келді. Көшелерді патрульдеу кезінде оларға абыржыған жүргізуші жүгіріп келді. Жолда оның қарындасының жағдайы нашарлағанын айтқан. Полицейлер дереу әрекет етті. Олардың жедел әрекетінің арқасында қыз дәрігерлерге уақытында жеткізілді. Атырау облысындағы Құлсары қаласында көпқабатты үйдің 5-ші қабатындағы балконынан 2 бала көмек сұрады. Олардың жылаған жақын маңда жүрген учаскелік инспектор естіген. Полицейлердің бірі ғимараттың қасбетін жөндеу үшін орнатылған құрылыс баспалдақтарымен пәтерге көтерілді. Белгілі болғандай, балалар үйде ересектердің қарауынсыз қалып қорқып кеткен. Үлкені 6 ал, кішісі 4 жаста екен. Ата-аналарымен профилактикалық әңгіме жүргізілді. Астанада ерекше ұры ұсталды. Оның олжасы зергерлік бұйымдар немесе ақша емес, 250 шоколад болды. Сатып алушының кейпіне енген қыз супермаркеттен 150 мың теңге тұратын тәттілер алып шыққан. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Осымен жаңалықтар легі тәмам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.